Сәлем, достар, бүгін біз тура сандық кеңістік тақырыбы бойынша есептер шығаратын боламыз. Тақырыпты бір рет еске салатын болсақ, бізде 5-6 ереже бар еді тура кеңістіктер бойынша. Бірінші ереже А мен Б тең болса, Б мен С тең болса, онда А мен С тең болады деген бірінші ережеміз бар еді, яғни мына ереже. Екінші ереже А мен Б тең болса, онда А-ға да Б-ға да бірдей сан қосатын болса, тура кеңістік болады дегенбіз. Міне ол. Яғни бірінші мынадай теңдік берілсе, оның оң және сол жағына бірдей санды қосқан кезде ол теңдік өзгермейді, яғни тең бойынша қалады деген сөз. Мысалы, 5-5-ке тең болып тұр ғой, оған екі жағына да 2-ні қосатын болсақ, екі жағы да бірдей сан қосылып тұр ғой, ол кезде 7 болады деген сөз. А мен Б тең болса, онда екі жағына да бірдей санды көбейту, яғни жаңа бірдей санды қосу деп едік қой, енді бұл жерде бірдей санды көбейтетін болсақ, бұл жерде ешқандай тура теңдік өзгермейді, яғни тура теңдік бойынша шығады. А мен Б тең болатын болса, оларды бірдей санға, екі жағында бірдей санға бөлетін болсақ, онда тура теңдік келіп шығады екен. Бұл жерде сымыз нөлге тең болмау керек, себебі біз санды нөлге бөле алмаймыз. Кейінгі ережеміз, яғни А мен Б тең болса, С мен Д тең болса, онда мүшелеп қосу тура теңдік береді екен бұл жерде. Яғни бірінші мүше мен бірінші мүшені қостық, міне А мен С-ны қостық, Б мен Д-ны қостық. Сол кезде бұл екеуі тура теңдікті құрастырады екен. Дәл сол бойынша тек қана көбейту, бірінші мүше мен бірінші мүшені көбейтеміз, А-ны С-ға көбейтеміз, А-С-ға көбейеді. Екінші теңдіктің оң жағындағы екі жақтағы да Б мен Д-ны көбейтеміз, сол кезде тура теңдік келіп шығады екен. Осы ережелерге сәйкес бүгін есептер шығаратын боламыз. Кітапта Алдамұратовада 6 сынып бойынша номер 767 есептен бастаймыз. Мен бір есептен көрсетем сендерге, қалғанын өзден орындап шығасыңдар соған қарап. 767. 767-ші есепте тура санды теңдіктің қасиетін пайдаландық дейді. Теңдігінің екі жақ бөлігіне де бірінші көбейтеміз, 3 тана сан берілген. Бірінші есептің шартында минус 5-ке, 3-ке, 0,5-ке көбейтіңдер дейді. Екінші, дәл осы 67-ші есептің екінші есебінің шартында берілген теңдіктің екі жақ бөлігінде минус 3-ке, 9-ға, 6-ға бөліңдер деген бір-бірден көрсетем. Бірінші есептің бір есебін, екінші есептен бір есеп шарты жолын. 0,2 көбейген минус 7. Бұны көбейтеміз қаншаға дейді? Бірінші шарты бойынша минус 5-ке. Мен сразу көбейтіп кетейін, минус 5-ке көбейтіп кетемін. Теңдіктің сол жағында, оң жағында бірінші шартта минус 5-ке көбейтесіңдер, кейінгісінде минус 5-тің орнына 3 қоясыңдар, одан кейін 3-тің орнына 0,5-ті қойып есептейміз деген сөз. Минус 8,4, оны көбейтеміз минус 5-ке. Ал енді 1,2-ні минус 7-ге көбейтетін болсақ, минус 8,4 шығады. Минус 8,4-ті минус 5-ке көбейтеміз. Минусты минус санға көбейтетін болсақ, яғни плюс сан шығады, тез сан тез санға көбейткен кезде оң сан шығады, плюс болады жауап, яғни. Ал 8,4-ті 5-ке көбейтетін болсақ, 8-ді 5-ке көбейтсек 40 болады, 0,4-ті 5-ке көбейтсек 2 бүтін шығады, 42. 42 тең. Дәл осы есеп мына жақта да тұр, ол жерде де 42 шықты, минус минус плюс болады, 8,4-ті 5-ке көбейтсек 42. Ол бірінші шартқа тиісті есеп еді. Екінші шартына қарастырып шығамыз. Яғни теңдіктің оң жағында, сол жағында минус 3-ке, 9-ға, 6-ға бөліңдер дейді. Біреуін орындап көрсетем, қалған екеуі өздерінің орындайсыңдар. Яғни А-ға тиісті санды қойып көреміз. 5,4 көбейген 2 деген жақшаның ішіне аламын. Себебі бұл жерде қосу азайту болуы мүмкін, сондықтан сендер шатасып кетпеу үшін мен әрі еліп жақша қылып көрсетіп жатырмын. Бөлінген минус 3 деймін. Минус 3. Яғни бөлуден кейін минус таңбасы келетін болса, жақшаның ішінде жазамыз. Яғни 2 таңба бірдей жазыла алмайды. Біреуі жақшамен жазылу керек. 10,8-ді бөлемін тағы осы минус 3-ке, яғни А-да берілген. Ал енді 5,4-ді 2 көбейтсем 10,8, 10,8-ді минус 3-ке бөлсем 3,6, яғни минус. Минус болады, минус 3,6. Оң жақта да дәл сондай, яғни бұл жерде 10,8 деп сразу берілген, соны минус 3-ке бөлеміз, минус 3,6. Яғни теңдігіміз тура теңдік болып шықты, жауабын көрсеттік. Қалған 2-2-ден 4 есеп қалды осы есептің. Өздерің орындайсыңдар, тексеріп көріңдер. Түсінбеген жерлерің болса, қайталап көріңдер.
Yani o videonu artık kaytarıp koyduğu olurdu. 768. cesettin ders olayı kösetip çalın. Birinci şartla. Şartı bulay. Berilgen 2 sandı tenglikten 1 sandı tenglik kurastırmalar deydi. 2 ünlüçten 1 ünlü kurastırmalar deydi. Bu yerde men kurastıratımın jana yerejelerden içinde bir yereje var. Yani buna da 2 tura tenglik berilgen koy. 24 bölüngen 6 teng 28 bölüngen 7. Jane 28 bölüngen 7 teng 60 bölüngen 15 деп. Осы екеуінен бір тура теңдікті құрастыруымыз керек. Ол үшін жаңа ережелерден біреуін қолданамыз. Ол жерде бірінші мүшелеп қосу деген бар. Мүшелеп көбейту деген бар. Соның қосуын алсақ болады бұл жерден. Ол дегеніміз қалай? Мына бірінші мүшесі мен бірінші теңдіктің İkinci tenglikten birinci müşesin kosamız. Sosun birinci tenglikten ikinci müşesi men, yani tenglikten on jağındağı men, ikinci tenglikten on jağındağısı men. Yani on jaq men on jaqtı, aldındağı sol jaqtağın men, sol jaqtağın kosıp çıkalımız. Sonda tura tenglik gelip çıkart degen yerece var. Sol yerecen koldan eşipte iş alamız. 28 kosul bölümden 7. Yani birinci men birincini kostum. Yani ikinci men ikincini kosalım. 60 bölüngen 15. Al hesapteyimiz. 24'te 6'a bölsem 4. 28'de 7'ye bölsem 4. 28'de 7'ye bölsem 4. 60'da 15'ye bölsem 4. Ortasında kosu var. Ta tenglik var. Teng 4'ke 4 kostum 8. 4'ke 4 kostum 8. Yani kalanlarında osu jolmen. Nemese sender mına kosudun orunda köbeytüdü koyup da hesapteylerine bolot. Yani mına jerge. Yani жоғарыдағы 4-ші, 5-ші ережеге сәйкес келеді ол. Қалғандарын өздерің орындайсыңдар. Ал 769. 769-ші есепке қараймыз. Бұл жерде тура санды теңдік шарты орындалатындай етіп, жақшалар қойыңдар дейді. Яғни жақша қойып шығуымыз керек екен. Өте оңай, керемет есеп бұл. 2 азайған 8 көбейген 4.5. Тең 48 бөлінген минус 16. Енді қараймыз бұл жерде. Кішкене логика керек бұл жерде. Қайсы біреуіне жақша қажет емес? Соны анықтап аламыз. Теңдіктің оң жағына ма, сол жағына ма? Әлбетте теңдіктің оң жағына жақша қажет емес. Яғни 48-ді минус 16-ға бөлеміз. Яғни басқа ешқандай жақша қою үшін бұл жерде кемінде 2 амал болу керек. Ал біріншісінде мына теңдіктің сол жағында 2 амал тұр, яғни минус деген амал тұр. Сосын көбейту деген амал тұр. Сол екеуінің біреуі бірінші орындалу керек, кейін екіншісі орындалу керек. Соны реттеуіміз керек. Ал мына теңдіктің оң жағында не істесек те 48 16 минус 16-ға бөлінеді. Сондықтан мына әлбетте бөлінетін тек қана бір амалды біреуін, яғни жақса қойсақ та ешқандай өзгеріссіз шығатын жағын орындап жауабын шығарып аламыз. 48 минус 16-ға бөлсек, плюс санды минус санға бөлгеніміз үшін минус шығады. 48 16-ға бөлсек, 3 шығады. Минус 3. Енді теңдіктің сол жағына қараймыз. Қай кезде бірінші көбейтуді орындау кезінде минус 3 шығады ма? Жоқ, бірінші азайту кезінде минус 3 шығады. Соны анықтаймыз. Бірінші, егер жақша қоймайтын болсақ, көбейту орындалады. 8-ден 0.5-ке көбейтсек, 4 шығады. 2-ден 4-ті азайтсақ, минус 2 шығады. Теңдік дұрыс болмай қалады. Демек, біз бірінші 2-ден 8-ді азайтады екенбіз. Жақша бұлай қойылады. Міне. 8-ден 2-ні азайтсақ, минус 6 болады. Минус 6-ны 0.5-ке, яғни 2-ден 1-ге көбейтетін болсақ, минус 3 шығады. Минус 4 көбейген 0.5. Минус 3 тең минус 3 шықты. Яғни 2-ші есепті 3-ші, 4-ші есептен дәл осы жолмен есептейсіңдер. Қиын жері жоқ. Кімде түсінбеген жерлер болса, қайталап көруіне болады. 770-ші есеп. Кезектегі есеп. 770-ші есепте тура санды теңдіктерді мүшелеп қосуды орындаңдар дейді. Жаңа бір есепті мен көрсетіп кеттім мүшелеп қосуды. Дәл соны мына жерде сұрап тұр бізден. Ал біріншісін көрсетемін. 0.06 0.06 минус 2 тең минус 0.14 және 2 қосылған 0.18 тең 3.18 деп тұр бізге. Осыларды мүшелеп қос дейді. Мүшелеп қосу кезінде мына біріншісі мен мына біріншісін қосамыз. Яғни екі теңдіктің бірінші сол жақтағы мен сол жақты, оң жақтағы мен оң жақты. Мына минус 0.14 пен 3.18-ді қосып шығамыз.
Son şöyle kosu deyip aytkan edik. 4'ün 10'dan 6 minus 2 kosulan 2 kosu 4'ün 10'dan 8. Kengi 2'nsi minus 4'ün 10'dan 4 kosulan 3 bütün 10'dan 8. Şimdi onu da çıkalımız. 4'ün 10'dan 6'dan 2'n azaytsak minus 1'ün 10'dan 4 çıkart. Yani kişisanın genisanını azayttık. Minus 1'ün 10'dan 4. Minus 1'ün 10'dan 4 ke 2'ni kosamız. O kezde plus 4'ün 10'dan 6 çıkart. 4'ün 10'dan 6'a 1'ün 10'dan 8 kosamız. 4'ün 10'dan 6'a 1'ün 10'dan 8 kossak 2'ün 10'dan 2 çıkart. 2'ün 10'dan 2. 10 san çıktı. Şimdi minus 1'ün 10'dan 4'ün 3'ün 10'dan 8'de azaytamız. Bu yerde oranın ağustop ben azaytık gözükten 3'ün 10'dan 8 minus 1'ün 10'dan 4. Azaytsak 4, 2. Ben bu yerde şatasıqan çıyaptım. 2'ün 10'dan 2, 0'ün 10'dan 6'dan 2'n azaytsak 1'ün minus 1'ün 10'dan 4 çıkart. Oğan dürüs. 2'ün 10'dan 2 yemez, 2'ün 10'dan 4 çıkart ekin. Yani 0'ün 10'dan 6'a 1'ün 10'dan 8'i kosamız degen söz oy. 8'e 6'ını kossak 10'a 14, 1'e 10'a 0'e 1 düşük 10, 1, 2 degen. 14, 10'a 1 men 2. 2'ün 10'dan 4. 10 jağda 2'ün 10'dan 4 çıktı. Yani 0'ün 10'dan 6'dan 2'ni azayttık, 1 minus 1'ün 10'dan 4 çıktı. Oğan 2'ni kostuk. 0'ün 10'dan 6 çıktı. Oğan 1'ün 10'dan 8'i kostuk. 2'ün 10'dan 4 çıktı. 1'ün 10'dan 4'ten yani 3'ün 10'dan 8'i azayttık. 10 san çıkart, 2'ün 10'dan 4. Cevabımız çıktı. Yani 2'nci, 3'nci esetlerin dəl osu yolundan çıkarasında 4'nci esetli de. Bu yerde 4'nci esetli de kişkene kürdelerek verilipti. Men 4'nci esetli de kösetip jibereyim senlerden oğay bulu üçün. 4'nci esetli de bılay deydi. 4'ten 3 kürdel bolanı bu yerde zay bölşek tümde verilipti. Beşten bir, ten, minus 4'ten 10, 15. Yani 4'ten 3, köbege minus 5'ten 4. Ten, minus 4'ten 10'dan 6. Al, 10'a bastap şıkamız. Na jerde birincisi men, na jerde birincisini kosamız. 4'ten 3, köbege minus 5'ten 1 kosulgan. 4'ten 3 köbeyge minus 5'ten 4 ten 2'nci men 2'ncini kosup çıkamız. Minus 4'ten 100'den 15 kosulgan jakşanın içinde minus 4'ten 10'dan 6. Al birincisi jakşanı aşıp köbeyip bastayımız. Yani 4'ten 5 köbeye 20 ana minus 6'na tüset 3'te 1 köbeyip 3 kosulgan. Bu yerde de minus 6'na çıkart 4'ten 5 20 3 ben 4 köbeyed. Bu yerde 4 ben 4 kıskatta atay salamız. 4 ben 4 kıskattan. Sonunda 4 ben 4 kıskarıp buna yerde 1 kalt. Buna yerde 1 kalat. 5'te 1 köbeydemiz. 5 çıkart. Üstünde 3'te 1 köbeydik. 3 çıkart degen söz. Ten. Alında minus men. Minus 4.115'de kosamız minus 4.16'a. Bu yerde mana jakşanın alındağı plus pen jakşanın içindeki minus köbeyip minus bolat. Sonda minus minus yani karız sanga karız san yani bir öden karızsın 0'ün 115'ke. Tağı bir öden 0'ün 16'a karızsın. Yani karızların kosulup tağı karız gelip çıkart degen söz. Minus çıkart degen söz. 0'ün 100'den ana 1 6'a kosulat da 7 bolat. Ana 5 öz 0'ün 100'den 76. 5 emes 6 ekin ana jerde 16. Çok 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 çok. Keşiresizler. 75. Altındağı 10'lık 1 men 6 kosulup 7 oldu. Altına buna 5 tirkeledi degen söz 75. 4'ün 175. Al buna jerde endi jaña aytılğan ereje boyunca orta plus ketet de minus bolup qalat bu jer. Yani plus ve minus köbeyip minus bolat. Sonmen ortak bölümü keltirsek buna jer 4 köbeyet. Sonda 3 buna 12 bolat. Minus 3, minus 12 bolat. 20'dan minus 15 bolat.
Yani minus koyumuna y-kenarın altında minus koptu. Ona minus 4175. Al yani buna y-kenarın kıskartalımız. Kıskartsak ona 4 bolat. Ona 3 bolat. 3 bolat 4'ten 3 degenimiz. Yani 3'te 4'te bölsek 4175 çıkart. Minus 4175. Altında minus olan minus koyumuz. Tenglikimiz dur çıktı yani. Dura tenglik. 4175. Al kengi hesapke arayımız. Nomer 771. 771 hesapte şartı. Tura sant tenkliklerde müşelep köbeytüyü de orundanla deyip. Yani müşelep kosudu gördük. Yani müşelep köbeytüyü de göremiz. Bu da öte keremet. Jaksı yerecelerin biri. 3.18 azaygan 5. Teng minus 1.12. Jani 3 тең 4.6 басылған 2.4. Ой, 4. Мүшелеп көбейту дегеніміз, мына біріншісі мен мына біріншісін көбейтеміз деген сөз. Екінші мен екінші теңдігінің екінші жағын көбейтеміз деген сөз. Ал 3.18 азайған 5 жақшаның ішіне жазған біріншісін болғандықтан көбейген теңдіктің сол жағында мына жақта 3 берілген. Тең минус 1.2 көбейген жақшаның ішінде 4.16 қосылған 2.14. Не үшін жақша қалдым? Жақша қалдым себебі мынау екінші теңдіктің оң жағында орналасқан бір бүтін сан деп қарастырамыз ғой. Бір комплект, яғни. Сондықтан бұл бір жақшаның ішінде орналу керек. Егер 1.2 көбейту 4.16 қосу 2.14 деп жазсам, бірінші мына екеуі 1.2 мен 4.16 көбейіп кетеді. Ол дұрыс болмай қалады. Сондықтан мына жақшаның ішіндегі бірінші орындағы болады, сосын кейін көбейу керек. 3.18-ден 5-ті азайтам, минус 1.2 шығады. Минус 1.2-ні 3-ке көбейтем. Яғни мына жақшадан минус 1.2 шықты. Оны 3-ке көбейтем. Яғни минус 1-ді 3-ке көбейтсек, минус 3, 4.2-ні 3-ке көбейтсек, 6, минус 3.16. Минус 3.16 тең. Ал мына жақшаның ішін бірінші орнына алам. Жақшаны 4.16-ға 2.14-ті қосамыз дейді. Ол жерде 3 шығады. 3-те 1.2-ге көбейтем. Минус, яғни алдында минусы бар. Бұл жерде де жауап минус шығады. Мына жерде вер өтір бар. Минус, бұл жерде де 3.16 шықты. Яғни тура теңдік болды. Дұрыс екен теңдігіміз. Ал достар, қалған есептерді дәл осындай, осы есептердің қалғандарын орындаймыз. Және кімде қалай түсінді, кері байланыңыз, комментарий арқылы болады. Комментарияға жазамыз. Қалай болды бүгінгі сабағымыз?